Ағайындар, құрметті достар, біз міне 30 жыл шыдап келдік. 30 жылда саясаттың ішінде де олигополия, монополия болды. Экономикада да олигополия. Сол 30 жылдың ішінде осы монополияның кесірінен қаңтар оқиғасы болды. Қаншама біздің қазақтар, бауырларымыз сол алаңда қаза тапты. Олардың қаны төгілді осы Алматы қаласында. Бірақ билікте бір өзгеріс болып жатқан жоқ. Біз үлкен үмітпен қарағанбыз. Осы қаңтар оқиғасынан кейін мына билік қоятын шығар ұрлаған. Мына коррупцияны, жемқорлықты, ұрлықты қойып, халыққа бетін бұрып, үлкен саяси реформалар өткізеді деп күттік. Бірақ ешқандай өзгерістерді біз қазір көріп тұрған жоқпыз. Сол баяғы жартас, сол жартас. Мынау кеше ғана билік өзі айтып отыр. Соңғы бірнеше жылдың ішінде 100 миллиард доллар Қазақстаннан ұрланып шетелге шығарған осы олигархтармен. Ол осындай утилизационный сбордың арқасында. Ол басқа да үлкен-үлкен жобалар, бұл утилизационный сбор ғана емес. Өте көп деген жобалар олардың олигархтардың жасап жатқан. Бірақ біз қазір көріп жатқан жоқпыз оның бәрін мемлекетке қайтарылып жатқан. Бір олигархтар кетіп жатыр, бір олигархтар түрмеге отырып жатыр, бірақ орнына басқа олигархтар келіп жатыр. Егер кеше Назарбаевтың туысқандары, Назарбаевтың жанында жүрген адамдар болса, қазір Тоқаевтың қасында жүрген адамдар келіп жатыр. Бұл жерде мына утилизационный сбор ол бір жақсы сондай бір пример. Өйткені біз көріп жатырмыз, еш нәрсе өзгеріп жатқан жоқ. Утилизационный сбор сол қалды, бір компания басқа компанияға ауысты, бәрібір сол жиналып жатыр. Мына қараңыздар, бағалар қалай өсіп жатыр нарықта. Бәр нәрсеге. Неге? Өйткені бұл олигархтар әлі қоймайды. Бұл билік ұрлаған әлі қойып жатқан жоқ. 100 миллиард доллар соңғы бірнеше жылдың ішінде ұрланған. Я был единственным депутатом в парламенте, который проголосовал против этого законопроекта «Нет утилизбору». Присутствовало 92 депутата Мажилиса, 91 депутат проголосовал за утилизбор. Я единственный, кто проголосовал против, и из-за вот таких вещей антинародных, против которых я выступал, я был вынужден уйти из парламента для того, чтобы не поддерживать...